Азаматтыққа ие болу әрбір тұлғаның құқығы. Елімізде мәртебесі реттелмеген және жеке басын куәландыратын құжаттарсыз тұратын адамдарды анықтау жөніндегі акция жүруде. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі көші-қон қызметі комитетінің өкілдері брифинг барысында мәлімдеді. Сондай-ақ журналистермен кездесуге адам құқықтары және заңдылықты сақтау жөніндегі Қазақстан халықаралық бюросы директорының орынбасары да келді. Бүгінде азаматтығы анықталмаған немесе құжаттандырылмаған азаматтар аймақта да жеткілікті. Мұндай санаттағы азаматтардың білім алуына, медициналық көмекке жүгінуіне, жұмысқа орналасуына кедергі көп. Ал оны заңмен реттеп, құқықтық мәртебесін нақтылау үстінде мамандардың еңбегі зор. Акциясында соңғы 2 жыл ішінде өңірде 65 азамат құжаттандырылған, сонымен бірге 34 шетелдік азамат тұрақты тұруға қалдырылса, оның 4-і алыс шетелдерден келген. Тұрмыс құрған әйелдің азаматтығы туралы конвенцияның негізінде 13 әйел қабылданыпты. Шараның мақсаты Қазақстан Республикамыздың аумағында мүлдем құжатсыз немесе ескі үлгідегі кеңес одағы кезінде берілген алған құжат негізінде тұратын азаматтар ішкі істер органдарына жүгінуге құқылы екенін қоғамға жеткізу. Қазақстан Республикасының азаматтығы туралы заңның 33 бабына сәйкес Ішкі істер министрлігі Қазақстанның аумағында құжатсыз тұратын азаматтардың Қазақстан азаматы немесе азаматы емес екенін анықтау өкілеттігі берілген. Сол себепті қолданыстағы заңнамаға сәйкес олардың құқықтық мәртебесі анықталатын болады. Яғни Қазақстан Республикасының азаматы немесе азаматтығы жоқ адам ретінде танылып, белгілеген бір құжат берілетін болады.